Расымен де орысша білмейсің ба, әлде сұхбат бергің келмеді ма? Неге сол түрткі елу болды? процент білемін енді, 0% емес, 50% сөйлей аламын, андай еркін түсіне аламын бүкіл орысша. Просто мен орысша сөйлегім келмейді. Әне, аха. Таза қазақша сөйлегім келеді, себебі көп қыздар орысша интервью береді ғой бүкіл жерлерде. Қазақ, екі қазақ бір бірімен орысша сөйлеседі ғой қазір, ол мода ма, білмеймін. Иә, иә. А бірақ мен тек қана қазақша сөйлеймін. Орысша интервью бермеймін, орысша сұраққа қазақша жауап беремін. Вы получили вот небольшую травму. Как вы считаете, помешало это вам? Вот вы поправляли кимоно. Жоқ, ол андай японецтардың күресі сондай, андай жыбырлақ тез күреседі, соперникті тез шаршатып тастау ол мақсат. Жарақатқа келсек, ол бізге кедергі жасамайды, одан да ауыр жарақаттар алғанбыз, көпшілігіміз. Рахмет. На чемпионат следующий мира будете готовиться? Иә, бұйырса, Ташкентте чемпионат мира болады. Осыдан 2 ай, 2 ай қалды, соны дайындаймыз. Рахмет. Фамилию, имя скажите. Абиба Абужакимова.